пайғамбарымыз саллаллаху алейхи алдына келіп олар иман келтіргендігін айтты е мұхаммед сен пайғамбарсың деді ей мұхаммед сенімен біз біргеміз бүкіл жағдайдың бірге боламыз дейді дағына бірақ бірақ үкімдерге келген кезде өмір сүруге келген кезде ұстанымға келген кезде не болмаса пайғамбардан ұзақта болған өзінің өміріне келген кезде мүлде оның олай жасалуын не қылмайды қаламайды сұрақ туындалады неге меккеде мұнафықтар пайда болған жоқ неге именно мұнафықтар мәдинада пайда болды өйткені меккеде мұнафықтар пайда болатындай мұсылмандарда власть болған жоқ мұсылмандарда билік болған жоқ өйткені меккеде таза мүшіриктер болды и таза нелер болды мұсылмандар болды өйткені мүшіриктер мұсылмандарға ойланбай не істей алатын еді қарсы шыға беретін еді себебі не өйткені мұсылмандарда не жоқ күш қуат жоқ мәдина заманы келген кезде мәдинада таза кәпірлер болды таза мұсылмандар болды ортада не ана жаққа бара алмайтын не мына жаққа бара алмайтын нелер болды мұнафықтар болды кәпірлерге барайын десе биліктің бәрі кімнің қолында мұсылмандардың қолында мұсылмандарға барайын десе шынымен оны қаламайды мына жерде алла субханаа тағаланың айтуы егер де оларға ә, қойыңдар тастаңдар тірліктеріңді жұмыстарыңды тастаңдар кел алла және оның пайғамбарына қайтайық дейтін болса дейді мұнафықтардың ең бірінші да сенен өте қатты не қылады алшақтайды сенен қатты кетіп қалуға әрекет жасайды дейді да енді айтады فكيف إذا أصبتم مصيبة بما قدمت أيديهم ثم جاءوك يحلفون بالله إن أردنا إلا إحسانا وتوفيقا Енді қараңыз, қызығы, ана мұнафықтар пайғамбарымыз саллаллаһу алейһи итағат қылмайды, бірақ иза асабатку мусибатун. Енді олардың бастарына бір проблема түсіп кезде, иә, yeah, бастарына бір проблема түсіп кезде, өздері ғана шеше алмастан, мұсылмандармен шешетін уақыт кеп қалған кезде, пайғамбарымыз саллаллаһу алдына барып, ақтала бастайды негізінде біз бұл істеген тірліктерімізді аллаға ант болсын біз бұл істеген тірліктерімізді бір жақсылық болсын деп адамдарға жақсы болсын деп істегенік деп не ғылады дейді ақталады ол дейді неге олай ақталып жатыр өйткені оларда не жоқ оларда власть жоқ болды енді алла айтадыаллаһ оларды біледі дейді аллах оларды біледі не мәфи жүректеріндегі нәрсені біледі өйткені пайғамбарымыз саллалахулейхисы алдына келіп олар тілімен жүз пайыз иман келтіріп жатыр о пайғамбарды мақтап жатыр кітапты мақтап жатыр шариғатты мақтап жатыр бірақ жүректерінде не жоқ бір грамм болсын иман жоқ бір грамм болсын не жоқ иман жоқ біз кей, кей кезде адамдар ойлайды мұнафық деген мұсылманның бір бөлігі деп ойлайды ғой мұнафықтың Мус, мұсылманға түк қатысы жоқ мұнафық дегеннің мұсылман деген группаның ішінен шықпаған ол ол кәпір деген группаның ішінде ол өйткені мұнафық деген не жаңағы өзінің абыройын атағын сақтап қалу үшін тілімен иман келтірген сияқты болып жүрегімен толық кәпір адамды айтады сол үшін біз ә, мұсылмандардың арасында мұсылмандардың арасында біреуді мұнафықсың деп айтуға неқылмауымыз керек асықпауымыз керек өйткені мұнафық деген ол таза кәпір деген сөз ол мәңгі тозақи деген сөз оған құдай сақтасын ол біздің жаңағыдай кей кезде жаң, анау ә, мұнафықтың үш белгісі бар сөйлесе өтірік сөйлейді аманат қылсаң қиянат жасайды жаңа берген уәдесінен тұрмайды деген хадистер бар ғой осыған байланысты осындай нәрселерді алып алып а ә, мынау сөйлесе өтірік сөйлеп жүр постоянно жаңағыдай аманат алса постоянно қиянат жасайды уәдесіне вообще тұрмайды значит бұл кім екен мұнафық екен деп айтуға болмайды мұнафық деген түсініңіз ғой иә тілінде бар тілінде раббысын мойындайды бірақ жүрегімен таза ол не ол таза кәпір жүрегі ондай он адам қазіргі таңда мұсылмандардың ішінде жоқ емес бірақ кім екенін біз білмейміз өйткені оның жүрегін біз ашып не қылған жоқпыз көрген жоқпыз ал енді кім сөйлесе өтірік сөйлеп жатса аманат қылсаң қиянат жасап жатса не болмаса берген уәдесін тұрмай жатса оған біз мұнафықсың демейміз бірақ оған не дейміз бауырым бұл мұнафықтың сипаттарынан мұнафық болудан сақтан дейміз